Абай Құнанбаев. Ұяламын дегені көңіл үшін. Ұяламын дегені көңіл үшін. Ұсақ қулық бір ғана өмір үшін. Татымды достық та жоқ, қастық та жоқ, жігері жоқ, маңызы жеңіл үшін. Жалығу бар, шалқу бар, іш пысу бар. Жаңа сүйгіш адамзат көрсе қызар. Ар мен ұят ойланбай тән асырап, ертеңі жоқ бүгінге болған құмар. Туысқаның, достарың бәрі күшті. Сол себепті досыңнан дұшпан күшті. Сүйсе жалған, сүймесе аянбаған. Бұл не деген заманға ісім түсті. Өзің үлкен, қылығың балашаға. Балаша мәз боп жүрсің тамашаға. Әкесі ұрсса балаға, ол да достық. Баласы ұрсса әкеге, жараса ма?